Сондай ақ бүгін Еуразия ұлттық университетінде конституциялық реформаны талқылауға қатысты жиын өтті. Оқытушы ғалымдар қоғамның көзқарасы әртүрлі екендігін айтып отыр. Өзгертулердің маңыздылығын өскелең ұрпаққа насихаттау қажет дейді. Ауыл шаруашылық саласының ғалымдары болса, осы саланы отандық экономиканың драйверіне айналдыру үшін бір уақытта үш бағытта дамыту керек дейді. Біріншіден, 1,5 миллион үй шаруашылығын кооперативтерге біріктіру қажет. Екіншіден, 2 миллион гектардың тың жерді игеріп, үшінші биотехнология егіс алқаптарын қашықтықтан алдын ала тексеру мен қуатын өңдеу сияқты инновациялыққа өңдеуді енгізу керек. Естеріңізге сала кетейін, конституциялық реформаны талқылау 26 ақпанға дейін жалғасады. Алматыда кәсіпкерлер мен ғалымдар түрлі ұсыныстарын ортаға салды. Негізінен билік өкілеттігін бөлу мен экономиканы жаһандық бәсекеге қабілетті ету көптің көңілін аударуда. Сондай ақ билік тармақтарына бөлу тақырыбы бүгін Нұр Отан партиясының саяси сараптау және стратегиялық зерттеулер орталығында да талқыланды. Жиында сарапшылар бұл өзгерісі биліктің жұмыс істеу қабілетін жан-жақты бағалауда мүмкіндік береді дейді. Және елді демократияландыру мен саяси процеске қатысушылардың жауапкершілігін арттыратын қадам. Парламенттің өкілеттіктерін кеңейтуге, үкіметке де белгілі бір биліктік өкілеттіктер беруге, олардан талап етуге, жауапкершілік мойындауға заман туды сондай. Мен сол себептен бүгінгі жасалынып жатқан реформаға қатысты күнделікті жасалынып жатқан пікірталастар, дөңгелек үстелдер, конференциялар жүргізіп жатқанда сол халықтың пікірін білу, ғылыми ортаның, биліктің жаңағындай оппозициялық ұйымдардың барлығының пікірін біліп. Ауылдан келген балалар әлем университетінен білім алып, ғылымды игеріп отыр. Солар бүгін бизнес инкубаторды басқарып, стартаптарын жасап, қазірдің өзінде мына біз 6 облыспен тікелей жұмыс атқарып отырмыз. Ауылдың балалары бүгінгі ғылымданған балаларымыздың қолынан келетін, олар бүгін өздерін жаңа бизнестерін дайындап отыр. Сол бизнес ертең ауылда болу керек, сол бизнес ертең ауданда болу керек, облыстарда болу керек. Қазақстанда түрлі инвестициялық жобалар бар. Кәсіпкерлер қалаған саласына қаржы салып табыс тапқысы келеді. Сондай ақ мүліктерін түрлі жағдайдан қорғағысы келеді. Сондықтан конституциялық заң тұрғындар үшін тиімді болуы керек. Қоғамдық бірлестіктер, олардың да рөлдері одан да артып күшейеді. Сондықтан енді қазір парламентте өз кез келген шешімдері болсын, кез келген бір қадамдары болсын, одан да артық, одан да көңіл бөліп, назар аударып, өз шешіміне өздері жауап берді.